Сары жапырақ, күздің күні сары алтын, сары жапырақ, күздің оты жанатын. Сары жапырақ, күздің құсы жел жұлып, орта жолдан тастап кеткен қанатын. Иә, күзгі жапырақтардың мың құбылған түсі ақынның шабытын оятып, жыр болып қалықтары сөзсіз. Ақын болғанымда шіркін бір жүректерді тербейтін керемет жыр жазатын едім. Ерлан, дәл қазір таңғы жыр айдарына кезек берсек қалай қарайсың? Керемет, жыр тыңдап жанымыз бір керемет күйге бөленсін. Қазақтың ақын қыздарының бірі Жазира Ахмет 1976 жылы Алматы облысы Талғар ауданында туылған. 1992-94 жылдары Қаскелең мәдениет ағарту училищесін, 1997-2002 жылдары Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясын бітірген. 1999 жылы білім баспасынан Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, 2003 жылы Зерде қорынан Жыр десте, 2010 жылы Жазылмаған ертек атты өлең кітаптары жарық көрген. Ақын бүгін көрермендерге өзінің сиясы кеппеген бір өлеңін тартып өтеді. Бақыт деген әлде бір саз жүрегімді сыздатып, терезеге телмірушім кештемен. Жанарға жас кірпігіме мұздақ мұз қатып, әлдекімді алушы едім ескемен. Уақытпенен қол ұстасып құрбыдай, бақыт деген келеді дебім көшпенен. Тағдырыма мейірленіп бір құдай, таң нұрымен талма гүлдей өспеген. Ай сәулесі әлсін әлсін әлсіреп, шолпан жұлдыз арылмады бозыңмен. Қараш үйде жалғыз қалып қан шарет, желгіп төдім ерінімді кезерген. Кенет, кенет дүр сілкінді дүние, есік ташып енді дағы періштем. Өліп талып, өбек қағып гүліме, су бірікті ғазиз бір жан пейіштен. Қайырлы таң, қазақ елі. Шартараптың шырайлы шымылдығын ашқан бархыт күздің таңы шұғылалы болсын ағайын. Ал енді 14-ші қазанның маңызды оқиғаларын есімізге түсірсек. Мысалы, 1843 жылы 14-ші қазанда Менделсонның үйлену маршы алғаш рет орындалған екен. Ал 1926 жылы атақты ағылшын жазушысы Алан Милнің Винни-Пух туралы кітабы жарыққа шығыпты. Бүгінде ылғи күлкілі оқиғаларға тап болып жүретін Винни-Пухты білмейтін баланы кездестіру мүмкін емес шығар. Дұрыс айтасың. Ал енді еліміздің маңызды мәдени оқиғаларына келейік. 2000 жылы 14-ші қазанда Астанада Күләш Байсейітова атындағы ұлттық опера және балет театры өзінің алғашқы театрлық маусымын ашқаны бәріміздің есімізде. Алғаш театр сахнасында Джузеппе Вердидің «Травиата», Петр Чайковскийдің «Аққу көлі» қойылымы сахналанып, көрермен назарына ұсынылды. Иә, өнер ғана адамның бойында ең асыл қасиеттерді дарытып, өресі биік жан болып қалыптасуына ықпал етеді. Біздің келесі бейнесюжетіміз елімізде альпинизмнің дамуына өлшеусіз үлес қосқан қайсар тұлға жайлы болмақ. На высоте полета Боинга 747. Бірнеше кино жұлдыздың өнерін бір ортаға тоғыстырған Голливудтың бюджеті жоғары «Эверест» атты блокбастеры жақында экранға шықты. Картинаға 1996 жылы әлемдегі еңбек шыңының басында болған оқиға негіз болған. Ол кезде қазақстандық альпинист Анатолий Букреев америкалық гид Скотт Фишердің көмекшісі қызметін атқарған. Таудан түсу кезінде аяқ асты боран соғып, экспедициялық топ әлсіреп қалады. Букреев үш альпинисті палаткаға дейін жеткізіп салған. Фильмнің тұсаукесері алдында өткен арнай баспасөз мәслихатында альпинистер осы картинаға деген қызығушылықтарымен бөліскен болады. Букреев осы картинадағы кейіпкерлердің бірі атанды. Нельзя назвать этот фильм катастрофа. Это фильм. Бұл фильм батырлық туралы картина. Сол батылық адамды әр адам жасай алатынына сендіретін лента. Меніңше ол үшін тауға шығып өз өміріңді қауіп-қатерге тігудің қажеті жоқ секілді. Батыр атану үшін әр кезде, әр жерде мүмкіндік барын айтқым келеді. Осы фильм арқылы Анатолий Букреев сынды Қазақстанның және бұрынғы кеңес одағының керемет альпинисі болғанын біле аласыздар. Картинаның премьерасына сол Эверест шыңын бағындырған альпинистердің бәрі жиналды. Людмила Савина әлемдегі ең биік шыңды бағындырған қазақстандық әйел альпинистердің бірі.
Сол Эверест шыңына көтерілген Владимир Фролов сондай биіктікте әлдебіреулерді құтқару мүмкін емес екенін айтып отыр. Ал Светлана Шарипова 8000-дық биіктікке екі рет оттегінсіз көтерілген бірден бір альпинист әйел. Ол Эверестті бағындыруды арман етіп келеді екен. Я безумно рада быть на этой тусовке. Мен осында басқосуға келген адамдардың арасында биіктікті бағындыруға қызығушылығы жоғары жандардың болғанына қатты қуаныштымын. Көгілдір экран арқылы ғана тауды бақылап отырғаннан көрі өз көзімен көріп, аяғымен басып жүгенге не жетсін. Мен бұл фильмді қызға көрмекпін. Өйткені сол Эверестті мен де уақыт келгенде бағындыруды армандаймын. Фильмдегі Анатолий Букреевтің ролін исландық актер Ингвар Эггер Сигурдсон сомдайды. Қазақстандық альпинист талай орденмен және төсбелгілермен марапатталған. Сондай ол Американың Дэвид Солс атындағы клубы тағайындаған сыйлыққа және ақш конгресс өкілдер палатасының марапатына ие. Басын қауіпке тіге отырып өзгенің өміріне араша тұрған альпинист батырдың есімі елде мәңгі сақталмақ. Только так себя можешь узнать, только так ты проверишь друга. Қымбатты көрермендер, бүгін Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік балалар мен жас өспірімдер театрында 70-ші театр маусымы салтанатты түрде өз жұмысын бастайды. Мерейтойлық театр маусымына Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік балалар мен жас өспірімдер театры ерекше дайындықпен келген анық. Биылғы театр маусымы жайлы сұхбатымызға осы уақытқа дейін әлемдік және ұлттық классикадан бастап заманауи драматургтердің сахналық қойылымында жүздеген басты рөлдерді сомдаған Қазақстанның халық әртісі Роза Әшірбекова ханымды арнайы шақырып отырмыз. Қайырлы таң. Студиямызға қош келдіңіз. Жалпы биылғы театр маусымының ерекшелігі неде болады деп ойлайсыз? Енді биыл театрымыздың маусымының ерекшелігі биыл біз 70 жылдығымызды тойлағалы жатырмыз. Бұл әрине, бұл 70 жылдыққа жеткенде бар, жетпегенде бар деген дейін. Мен бұл театрға 3 жылдан кейін 60 жыл болады екен еңбек еткеніме. Ал енді 20 жасымда келгенмін. Талай апайлардың, ағалардың қасында, сол кісілердің арқасында деп айтуға болады, сол кісілердің мастерствосынан үйреніп осы халге жеткен қалым бар. Биылғы театр маусымы Мұқағали Мақатаевтың Райымбек поэмасының негізінде жазылған, сахналанатын Райымбек қойылымен ашылғалы жатыр. Қалай қаласа. Мұның бір өзіндік себебі бар шығар әрине. Біріншіден енді Райымбек деген атының өзі ақ. Әрине. Айтып тұр ғой. Не туралы екені, кім туралы екені. Әрі біз бұны әдейі арнап 550 жылдыққа әдейі арнап қойып жатырмыз. Шынымен де қуанышты мереке. Роза ханымыздың әріптестеріміз, сіздердің әріптестеріңіздің қызу дайындық сәттерін бейне таспаға түсіріп қайтқан екен. Яғни спектакльге дайындықты түсіріп қайтыпты. Көрермендерге осындай сәттер ерекше қызық болады деп ойлаймын әрқашанда. Сондықтан да дәл қазір бәріміз бірге тамашалайық. Біздің сол спектакльде қатынасады. Үлкені де бар, жасы да бар, кіші де бар. Көрейік. Экранға назар аударайық. Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театры өзінің 70-ші маусымын екі бірдей премьерамен ашқалы отыр. Олар қазіргі таңда осы қойылымдарға өте қызу дайындалуда. Осы 70-ші бір үлкен дүниемен ашсақ деген ниетпен осы Мұқағали Мақатаевтың Райымбек дүниесін алып отырмыз. Себебі Райымбектің 13 жасар, 18 жасар кезі көрсетіледі. Райымбек батыр туралы жырлаған Мұқағали туралы көрсетіледі. Бұл қойылым кешкі премьералардың болатын болып отыр. Күндіз 14 күні тағы балаларға арналған алтын мүйізді киік деген ертегімізді қойғалы жатырмыз Еркін Әбдірашевтің. Ол өзі режиссері. Сондықтан бұл біздің театрдың атқарар функциясына байланысты. Бірінші премьерамызды балаларға арнап күндіз ашып, кешкі жастарға арналған дүниемізбен ашпақшымыз. Мұқағали Мақатаевтың Райымбек поэмасы негізінде қойылатын спектакльде ақынның өзінің де тұлғасы бар. Қашқаннан бері міне бір жарым ай, екі айдың көлемінде дайындық жүріп жатыр.
биыл оқу бітіріп келген Асылхан Төлеков, жаңа мың баладағы ойнаған баламыз келіп атыр театрға. Сосын Ернат деген баламыз бар, осы соларды Райымбектің 18 жасар роліне, сосын жаңадан балаларда Мұхамеджан деген баланы алып атырмыз 13 жасарына, мектеп оқушысы. Қалған Әлмерек бабамыз тағы да үлкен рөлдердің, байлардың роліне, және сол қабай жырау рөлдеріне барлығы театрымыздың актерлары бұл спектакльге 50-дің үстінде адам қатысады. Өйткені бұл көпшілік сахнасы, соғыс кезеңі, Ақтабан шұбырынды кезеңі. Режиссер бұл поэманы 20 жыл сахналауды жоспарлап жүрген. Бұрын үзінді түрінде сахналаса, енді тұтас поэманы қоюды мақсат еткен. Райымбек Батырдың тұлғасын сомдайтын жас актерлар осы ойынымыз арқылы замандастарымызды отансүйгіштікке тәрбиелейміз деп есептейді. Жауапкершілік өте мықты. Бір шетінен бұл рөлді ойнап атқаныма қуанамыз, екінші шетінен қорқыныш та бар. Ертең өйткені жастар келеді осы театрға, ол кісілерге, жастарға өздерінің бабасы Райымбек бабамыз қандай болған екен деген ойлап келеді. Ал біз соны жақсылап көрсете аламыз ба, алмаймыз ба, ол енді уақыттың еншісінде. Бүкіл ұжым бізге қарап отырады, екеумізге қарап отырады. Райымбек қалай, егер Райымбек болмаса спектакль болмайды, сол себепті бұл бізге деген артып отқан сенімді ақтауға тырысамыз. Алам десе пенденің жаныдай, тоқтасын, тіршіліктен жалығай, рахатқа белшімнен батпасам да, қалтам толы сорымнан арылайын. О, жал! Роза ханым, айтыңызшы, жалпы көрермендер жаңа біз әңгімеге арқау өткен Райымбек қойылымынан басқа қандай тың туындыларды, жаңа шығармаларды сахнадан тамашалай алады біздің көрермендеріміз? Енді ертегілеріміз бар бір жаңа. Ертегілеріміз бар. Бірақ енді әзірге біз осы Райымбек деп отырмыз. Бірақ алда пландар бар. Ол енді алда көре жатарсыздар. Ол әзірге анық емес. Роза ханым, енді сіздің шығармашылығыңызға келсек, сіз Шекспирдің Гамлетінде Гертруданың, Мольердің Скапеннің Айласында, Гиацинтаның Мұстай, Кәрімнің Айтұлған Түнінде Шафақтың рөлін, тағы да басқа көптеген рөлдерді сомдадыңыз. Жаңа әңгімеміздің басында сіз өзіңіз де айтып кеттіңіз, алдыңғы буын өнер тарландарының өнерін көріп, солардан тәлім алдыңыз. Сол кезде театрға алғаш рет келгенде актрисаның сахнадағы жұмысына қарап қатты қызығушылық танытып жүрдіңіз. Сәлима Саттарова деген Қазақстан қалық әртісі болды. Мен сол кісінің ойынына қатты таң қалдым. Енді орыстың Ермолова актрисасын білесіздер ғой. Россияда, Мәскеуде Ермолова театры бар. Сол қазақтың Ермоловасы деп жазған мына сыншыларды мен талай естідім. Оны айтар себебім, сол кісінің ойына керемет таң қалдым. Енді ол кездері Совет үкіметі кезінде Лениннің жастық шағы қойылды. Сонда соның мамасын ойнаған уақытта енді ғажап. Ол ана жақтан шыға келген, ол кісінің тұлғасы да керемет. Ұзын бойлы, әдемі, дауысы да, өнерін айтсаңызшы. Жаңағы сіз айтқан Мұстай Кәрімнің Айтұтылған түнінде таңқалып екен ойнады. Мысалы, Әмине Өмірзақова. Бүкіл халық қазақ кино арқылы қазақ елі де басқа елдерде сол жылдардағы мысалы республиканың бәріне танымал актриса Аққағаз Мәмбетова болды. Театрдың алғашқы кірпішін қалаған сол Аққағаз Мәмбетова, Қасым Жәкібаев белгілі Қазақстан қалық әртісі, Мәкіл Құланбаев, мысалы Жамалбек Тасова, Тамара Қосыбаева, Дәупәс Шарипов. Бүгін еске алғым келіп отыр осы кісілерді. Сіздің осындай әйгілі актриса болып қалыптасуыңызға, жалпы трагедиялық қуат мол актриса болуыңызға бір септігін тигізген режиссер деп кімді айтар едіңіз? Мен Данук деген режиссер болған бізде. Міне сол режиссер біздің театрда көптеген мен келген кездегі мысалы Алтынбек Кенжеков, менің партнерім, Чапай Зұлқашев,
Мәрияш Жақсымбетова марқұм. Міне, сол Мендану біздің мастерствомызды ашқан, біздің талантымызды ашқан режиссер соғысы деп айталам. Бірақ одан бұрында, мысалы, қазақтың классикасын қойған режиссерлер де біздерде болды. Ол кім? Обаев, Ботагөзді, мені Ботагөзді ойнадым, мысалы, Шығада шыған ойнадым, осы спектакльдерді қойған Обаев, Байсеркенов жаңаға Гамлетті қойған. Енді сосын ең бірінші мен келген жылдары Дабыран Равов деген Россиядан келген бір қарт режиссер болды, мықты режиссер. Шынын айтқанда мен үлкен мықты режиссерлардың қолына түстім. Бұл менің бақытым. Содан кейін мінекей адамның өзі өсер кезде мынау театрда шарықтау кезі болады. Шарықтау кезінде Райымбек Сейтметов. Райымбек Сейтметовті айтып кетпеу мүмкін емес. Заман өзгерді, қазір режиссерлардың да талабы басқа, жастардың да, енді жастар көбінесе мен жастарға таңғалатыным, сахнада жақсы қимылдайды. Би жағына келгенде, ән жағына келгенде дегендейін, сондай жақтарына келгенде, енді болашағы бар, жастардың болашағы бар, жоқ деп айта алмаймыз. Студиямызға келіп, әсерлі сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Абыройыңыз арта берсін. Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жас өспірімдер театры өркендей берсін, дамый берсін. Осы маусымда, алдағы маусымдарда жақсы көрермендер, өнерді бағалай білетін көрермендер көп болсын деп тілейміз. Рахмет. Айтқандарыңыз келсін. Ал біз хабарымызды қызықты жаңалықтармен одан әрі қарай жалғастырамыз. Күн жүйесіндегі ең кішкентай планета саналатын Плутонның алғашқы түрлі түсті фотосуреттері түсірілді. New Horizons аппаратымен жерге жеткізілген құнды ақпаратқа қарап, шағын планетаның атмосфералық қабаты ашық көгілдір түсті екені белгілі болды. NASA ғалымдарының пікірінше, Плутон бетіндегі көгілдір түтін таллиннен түзілген, яғни күн сәулесінің ықпалынан азот пен метан өзара реакцияға түсіп, атмосфералық қабатта көгілдір түтін түседі. Сондай-ақ New Horizons аппараты тағы бір құнды деректі жерге жеткізді. Яғни түсірілген суреттерге қарап планета бетінде мұздақ сулардың барын көруге болады. Бір қызығы, олар да көк түсті. Қазір ғалымдар осы жаңалықтарды жіті зерттеп, мұздың түзілуін анықтау үстінде. Сонымен қатар Марс планетасын зерттеп жүрген NASA мамандары да жаңалықтармен бөлісті. Олар ғарышқа ұшырған CarCity аппараты қызыл планета бетінен жаңа суреттер жеткізіп, ертеректе өзен мен көлдердің болғанын дәлелдейтін дәйектер алып келген. Ғалымдардың айтуынша, Марстан алған топырақ құрамында бұрын судың болған белгілер анықталған. Белгілі бір уақытта су пайда болып құрғап қалған. Мамандар осындай үрдіс 1000 жылдық бойы жалғасын тапқан дейді. Марс бетінде судың ұзақ сақталған ғанына қандай жағдай ықпал еткені енді ғалымдар анықтамақ ниетте. Миллиардтаған жыл бұрын бұл планета өзінің магниттік кеңістігін жоғалтқан болатын. Нәтижесінде күн жүйесі мен ғарыштық радиациялар бірте-бірте оның атмосфералық қабатын бұзған. Ал бұл қабаттың болмауы планета бетіндегі өзен көлдердің құрғауына алып келеді. Швеция корольдігінің ғылыми академиясы әдебиет саласы бойынша Нобель сыйлығын Белоруссия жазушысы Светлана Алексеевичке ұсынды. Светлана шығармаларын орыс тілінде жазады. Оның соңғы жазған кітабы «Уақыт Second Hand» деп аталады. 2013 жылы жарық көрген. Кітап 90 жылдары бұрынғы кеңес одағының аумағында тұрған адамдарға арналады. Алексеевич 1948 жылы туылған. Ол алғаш рет Ауған соғысына қатысқан кеңес солдаттары туралы және Чернобыль апатындағы оқиғаларды негіз етіп, «Цинковые мальчики» шығармасын оқырманға ұсынған. Осы кітабы оны көпке танымал етті. Алексеевич 100 жылдық тарихы бар. Әдебиет саласында үздік шығармаларды анықтауға бағытталған, сыйлыққа лайықты деп танылған 14-ші әйел болды. Сондай-ақ Нобель лауреатына 8 миллион швед кроны берілді. Бұл 1 миллион долларға пара-пар.
Ольга, 16 қазанда дарынды қобызшы Ақерке Тәжібаеваның концерті өтеді екен. Иә, талантты жас халық музыкасынан бастап, бүгінгі заманауи туындыларды шеберлікпен орындаумен ерекшелене отырып, көрерменнің сүйіспеншілігіне бөленіп келеді. Бүгін тұңғыш президент қоры сыйлығының лауреаты Ақерке Тәжібаева біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң, Ақерке ханым, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Жақын арада үлкен концерт бермекшісіз. Осы шараға, осы кешке дайындық қалай жүріп жатыр? Алғашқы концертім емес, бұдан бұрын менің туған жерім, қасиетті Түркістан туған жерім, қобызым, жан серігім, мәңгілік қобыз сарыны, төгіліп сарын қобыздан деген концерттер өткен болатын жеке шығармалық. Биылғы концертімнің атауы аралап кең қобыз әні кең әлемді деген, аралап қобыз үні кең әлемді деген концерт. Бұл концерттің ерекшелігі шетелден көптеген орындаушылар келеді, сондықтан үлкен дайындықты қажет етеді. Қазірден бастап, қазірден емес, енді бір айдан бастап сол дайындалып, қызу дайындық үстіндеміз, жүгіріп жүрміз. Әрекенді сәттілік. Ақерке, сізді қобызшы ретінде көпшілікке танытқан қандай туынды? Мені қобызшы ретінде танытқан, негізі енді әрбір музыканттың, әрбір орындаушының репертуарында бір емес, бірнеше шығармалары, күйлері орындайтын жаңағы композициялары болып жатады. Енді былай бөліп жарып айтпай ақ қояйын, бірақ алғашқы күйлерінің бірі ол Қамбар Батыр, Жалғыз Аяқ деген күй болатын. Сол Жалғыз Аяқпен бірталай елді аралап, бірталай концертте орындап. Онда сол күйді бізге бір орындап берсең. Ал өтейін деп жатқан концертіңізді қандай күймен ашасыз? Жалғыз Аяқпен емес пе? Жоқ, Жалғыз Аяқпен емес. Менің негізі концерттік бағдарламам бірнеше бөлімдерден тұрады деп айтуға болады. Ол алғашында жеке шығарма, жеке соло орындаймын, яғни қобызда халықтың күйлері мен халық әндерін орындаймын. Ол бірінші енді сахнаны мен мұңлық зарлық деген халық күймен ашқым келіп отыр. Одан кейін жаңағы Абайдың көзінің қарасы, Алғоңыр халық әні. Одан келе бере күшейіп-күшейіп жаңағы кульминациясы дейді концерттің. Жаңа шетелдік музыкант достарымен бірге бірігіп халық әндерін, күйлерін, шығармаларын орындайды. Бәрекелді. Енді шетелдік орындаушылар деп отырсыз, олар кімдер? Олар аспаптарда ойнай ма, ән айта ма? Мүмкін сіздің кешіңізге одан басқа Қазақстанның да өнер жұлдыздары қатысатын шығар. Осыған қысқаша тоқталып өтсеңіз. Қолғобыз ол көнеден келе жатқан аспап. Оны көптеген шетелдік батыстық ғалымдар басқа ысқышты аспаптардың атасы деп те атаған. Сондықтан да бұл аспап түркі әлемінде кеңінен таралған, яғни қобыз текті аспаптар.
туысқан аспаптар дейді. Ол мысалы Монголияда бар, Қырғызстанда, Қытайда, Түркияда, Түркменияда, яғни түркі әлемінде жалпы кең тараған аспаптардың бірі. Сондықтан да мен өзім солай шештім. Түркияның Ирфан Гюрдал деген Қарадениз кеманшасын жақсы орындайтын, ақшына келіп орындайтын орындаушы, әзербайжандық Шехриар Мұстафаев деген қабақ кеманшасын орындайды. Одан кейін қырғыз халқыдан қобызға қатты өте ұқсайтын, тембр жағынан болсын, жалпы бейнесі болсын, қылқияқ деген аспап орындаушы, және де қылқияқшы. Және де мынау Якутиядан хомуз аспабы, ол енді әрине қобыз деген ортақ бір ұғымды білдіргенмен, ол ысқышты немесе жаңа ауызбен орындайтын, шертіп ойнайтын болып бөлінеді. Сондықтан мен ол қомызды да шақырған болатын, қомызшы қызымызды, якутиялық. Және де Монголиядан хучир деген аспапта орындайтын Одон Тунгалак Уранчимек деген кісіні шақырамын. Ақерке, осыдан 18 жыл бұрын Хабар агенттігі енді ашылған кезде сіз ол кезде бастауыш сыныпта оқисыз, сіздің Ақерке атты балалар бағдарламасын жүргізгеніңізді білеміз. Иә. Ол менің алғашқы мынау телевидение саласындағы бір қадамым десе болады. Ол кезінде өте кішкентай едім. Мектепке Хабар арнасынан Қымбат Тошан деген әпкеміз іздеп, жақсы бір дарынды, қазақ тілін жақсы меңгерген қыз керек, кішкентай қыз керек деп іздеп келгенімізде, пысық қыздарыңыз қайсы дегенде директорымыз мені көрсеткен екен. Сондықтан жаңа бірнеше балалардың арасынан суырылып алға шығып, сол бағдарламаны жүргізген болатынмын. Өте бір қызықты кезеңдер деп айтайын, 97-ші жылдары енді жаңадан не ашылады, сол жаға барамыз Хабар арнасынан. Соны жаңа балаларға насихаттаймыз, немесе балаларға арналған көптеген шығармашылық кештер, фестивальдер болсын, соны сол фестиваль жайлы жаңағы таратамыз, хабар береміз. Өте қызықты бір кезеңдер өтті. Былай қарасаңыз 18 жыл өтіп кетіпті. Ал дәл сол жағдай, сол Ақерке атты бағдарлама сіздің өнерге келуіңізге ықпал етті деп айта аламыз ба? Айта аламыз. Себебі ол адам ашылады эфирге шыққанда. Сөйлеу мәнері болсын, эфирде өзін өзін еркін ұстау, енді тіпті кішкентай баламын ғой ол кезінде мысалы. Одан кейін көптеген ұсыныстар түсті. Білетін шығарсыздар, Балапан телеарнасында ән салайық бағдарламасының жүргізуші болдым. Одан кейін жаңағы 97 жылдан бері қарай барлық концерттік бағдарламаны мектеп қабырғасында мен жүргізіп өтетінмін. Сондықтан да, яғни көп үлес қосты деп ойлаймын. Практикалық жүйеде, еркіндік сезімде, сөз байлау жаңа жүйесінде болсын барлық жағынан. Міне, енді өзің шығармашылық жолыңызды бастаған Хабар арнасы білетін шығар, сіз биыл 20 жылдық мерейтойын атап өтуде. Осыған байланысты біз енді сізден Хабар арнасына бір сый музыкалық тарту сұраймыз. Негізі айтып кетсем, Хабар арнасы әр елдің өзінің бір, шетелді көп аралаймын, өзіңіз білесіздер, 30 елде, астам елде болып, әр елдің бір өзінің бетке ұстар бір арнасы болады. Мен осы Хабар арнасын бетке ұстар еліміздің, Қазақстан дегенде хабар деген екі ұғым бірігіп отырады деп ойлаймын. Сондықтан да Хабар арнасында көп деген жақсылықтар тілеймін. Ал енді бір тарту ретінде болса, Thank you.
Ой, бәрекелді ағыр. Рахмет. Рахмет ағырке, уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге, әсерлі сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Алдағы өтетін кешіңе сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрмет көрермендер, жаңа күн сәттілік әкелсін дейміз. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.